Şağırak büyük bolsun. Nauruz merekesi karsağında Assambleya jastarı kiyiz üy tigüdün şeberlik sağatına katıstı. Şeberlik sağatına katılışlar köşpendilerden kiyeli baspanası turalı mol mağlumat alıp, öz koldarımen kerege jayıp, şağırakka uuqtardı şanşıdı. Киз үй көшпенділердің қастерлі баспанасы, оның дизайндық мүмкіндіктері бүгінгі уақытта да маңызды. Жылдың қай мезгілі болса да жарамды баспана ұлтымыздың ұлы қазыналарының бірі. Наурыз мерекесіне дейін тағы да бір 3-4 осындай мастер-класс ұйымдастырып тұрамыз өзіміздің орталығымызда. Енді айта кетерлік, қазақтың киіз үйі ол сондай бір өзімізден көне келе жатқан сондай бір дәстүріміз. Сондықтан қазақтың киіз үйін тігіп осылай жастар арасында ұлттық құндылықтарды дәріптеп, сондай өзіміздің ұлттық рухани құндылықтарымызды жастарға енді көрсетіп, түсіндіріп, киіз үйді қалай жинайтынын барлығын осылай көрсетіп түсіндіреміз. Киіз үй тігу ұжымдық жұмыс, адамдар арасындағы береке мен бірліктің артуына ықпалы бар дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан бұл шеберлік сағатты дәстүрге айналдыруды жоспарлап отыр. Ең бастысы көшпенділік пен ниет пен еңбек құндылығын жастар арасында насихаттау. Қазір біз енді кереген орнатып жатырмыз. Ары қарай біз шаңырақты орнатамыз. Шаңырақтың үстінен сосын маталарды, ақ маталарды кигіземіз. Киіз үйді жалпы айтқанда нақты білсек 30 минуттың ішінде аралығында жинауға болады. Шараға әр түрлі этнос өкілдері қатысты. Олар өз қолдарымен кереге қанаттарын жайып, сағанақтарын таңды. Жалпы киіз үй жайлы шеңбер пішінді баспананың ерекшеліктері жайлы мағлұматтар алды. Это очень интересно. Киіз үй тігу өте қызық. Бұған өзім алғаш рет қатысып тұрмын. Десе де бұрын көріп жүрдім. Өйткені отбасымызда қазақ дәстүрі, мәдениеті жайлы жиі айтылады. Көп адам қатысатын қызықты жұмыс екен. Интересно и как-то по-новому. Жастарды көпшілігі киіз үй тігуге алғаш рет қатысып отыр. Енді бұны өз қолдарымен атқарып көргендіктеріне қуанышты екендіктерін айтады. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.